Солтүстік Қазақстан облысында орақ науқаны кезінде 46 элеватор жұмыс істейді. Олардың жалпы сыйымдылығы 3 миллион тоннадан асады. Биыл бұл кәсіпорындарға бидайды сақтап, кептіруге үкіметтен арзан бағамен қосымша жанар жағармай бөлінді. Одан бөлек кейбір шаруашылықтарда жеке астық қабылдау орны бар. Өңірде күзгі дала жұмыстарын үйлестіру үшін жедел штаб құрылған. Қазір облыс бойынша 3 миллион тоннаға жуық өнім жиналды. Егіс алқаптарында 7 мың комбайн жүр. Солтүстік Қазақстан облысының енді анау жалпы қуаттылығы 6-9 миллион. Ол мынау кіші хозяйстволарды қосқан кездегі жалпы осы 6-9 миллион тоннаны сақтауға, соны қабылдауға мүмкіндігі бар. Облыс әкімдіктерінде сол астық қабылдау кәсіпорындарының 40% үшін деп айтамыз, күні бойы жұмыс жасауына және де оның тарифтерінің өспеуіне тиісті тапсырмалар берілді.